қазақстан президенті қасым жомарт тоқаев тұрмысы төмен отбасылардың кредиттерін және оған есептелген сияқыны өтеу жөнінде жарлыққа қол қойды яғни яғни бірінші маусымға дейінгі жалпы қарыздарының көлемі 300 мүн тенгеден теңгеден аспайтын көп асыраушысынан айырылған отбасылар мен мүгедек бала тәрбелеп отырған ата анасыз қалған 29 жасқа дейінгі жастардың банк алдындағы берешегі кешірілетін болды Несе алушылардың аталған төлемдерін есептен шығару ең алдымен екінші деңгейдегі банктермен шағын қаржы ұйымдарының есебінен жүргізіледі